2017 жылы қазақ кино әлемі үшін жемісті болды десек артық айтқандық емес. Биыл біраз фильм көрерменге жол тартты. Алдымен жылдың басында Әсел Садуақасова Асқар Ұзабаевпен бірігіп түсірген «Келинка тоже человек» картинасы көрерменге жол тартты. Я, кажется, знаю, что вам надо. Нормальный чайник. Ты себе нормальный налила, а вот мне не нормальный. Ну возьмите тогда мой чай. Ал Қайрат Нұртас комедия жанрын таңдамады, ол драма халқа керек деп ойлады. Ол ойы әрине жүзеге асты, өйткені біраз қаржы жинады. Мұндай кезістікке жетуіне бәлкім жарының түсуі де себеп болған болар. Нет ни свидетелей, ни видеозаписи, ничего. Мектепке келудің қажеті жоқ. Кейбіреулер сені балалармен араласқаныңды қаламайды. Жарын фильмге түсіру идеясын Қайрат анасымен ақылдаса отырып шешкен. Өйткені қандай актриса актер болсын киноға түскісі келеді, сондықтан түсіруге тура келді. Негізі мамандығы актриса болған, мен 10 жыл бойы камерада бой көрсетпеген жұлдыз үшін бұл рөлді алып шығу оңай соқпаған, бірақ оның қолынан келді. Өйткені фильмді көріп шыққан көрермендердің барлығы дерлік залдан жылап шықты. Ал кино жайлы кино түсірген Асқар Бейсенбиннің «Больше чем кино» атты картинасын көрген жандар керісінше залдан күліп шықты. Туынды фильм түсіруді армандап жүрген жігіт жайлы: я очень серьезно погружался в эту роль. Вот что вы мне как петушку можете посоветовать? Не афишируйте. Вы все не так поняли. Постельные сцены будут? Не планируется. У меня была главная роль. Чай, кофе. Кофе можно? Ну, почти главное, ну. Отзыншы қарашада Ақан Сатаевтың «Ана» фильмы жарқа шықты. Әлемдік деңгейге шығып, оңтүстік Кореядағы Пусанда тұсау кесілген картинада басты рөлді Айсұлу Әзімбаева сомдады. Онда үлкен шаһарда қызымен жалғыз қалған әйелдің өмірі суреттеледі. Айтпақшы, «Ана» триллері 20-шы ғасыр Фокс кинокомпаниясының қолдауына ие болған тұңғыш отандық туынды. Оған 70 миллион теңге қаржы жұмсалған. Алайда ТМД-ның 300-ге жуық кинотеатрында прокатқа шығатынын ескерсек, Ақан Сатаевтың қалтасы біраз қалыңдайтыны анық. Кого его? Прекрати, пожалуйста! Мам! Он сзади тебя. Осы жылдағы ең айтулы фильмдердің қатары жуырда ғана жарқа шыққан Бен Тоуның «Зор» картинасымен толықты. Бұл туындыны түсіру үшін үштік біраз қиналған еді. Жаз бойы кәсіби шеберліктерін шыңдап, таэквондомен айналысып, артық салмақпен күресу үшін спортзалдан шықпады. Алғашқы қадамымыз болған соң қиынырақ болды. Әлі де қиын, себебі көп ұйықтамайсың. Бұл бір клип түсіре салған емес, бұл 4-5-6 одан да көп клип түсіріп саған мен тең негізі. Бұл жасарға арналған фильм, өйткені оның ішінде жасөспірімдердің мектептегі өмірі бейнеленеді. Егер төбелес пен махаббатқа толы спорттық драманы көргіңіз келсе, кинотеатрға асыққаныңыз жөн. Брат, айырып тастайшы бола ма? Осы жылдың ең үздік фильмдерінің бірі «Бизнес по-казахски в Америке» кинокартинасы болды. Нұрлан Қоянбаевтың «Гаку Entertainment» ұжымымен бірлесіп түсірген туындысы барша халықтың көңілінен шықты. Алайда Нұрлан мырзаның рөлі өзіне ұнай қоймаған секілді. Енді өзім рөлім ешқашан бір ұнады деп айта алмаймын. КВН-де де өзім көптеген ойындарын қарамаймын. Кейбір жерлер ұнады деп айтуға болады. Мысалы, ресторанда қытайша сөйлеген әзілдері өтіп жатқан кезде қуанасың. Айтпақшы, бұл әзіл басында сценарийде болмаған көрінеді. Оны Қоянбаев сол сәтте ойлап тауыпты. Жалпы мен өзім қай жерде ойнаған әзілдер, ол көп импровиз. Мысалға, Жанбай Жанбаевпен бір кроватьте жатып, Жанбай Жанбаев мен Айсұлу туралы сұраған кезде, мен айтамын ғой Жанға, жерге жатасың ба деп, соның өзі импровиздердің бірі болды. Аталмыш картина көрермендерге ұнады, өйткені кино көруге жиналған жандардың фильм аяқталғанға дейін езулерінен күлкі жиылмады. Егер сізде бүкіл отбасыға арналған көңілді туындыны көргіңіз келсе, кинотеатрға қарай асығыңыздар.